Биыл инвесторлар кабылдайтын шешим батыстын ири орталык банктери устанатын акча несие саясатына тикелей тәуелди. 2024 жыл тосын сыйга толы болуы мүмкін деген болжам бар. Өйткені, әлем арзан акча емес, жаңа экономикалык дәуірге бейімделеді. Жылдың соңғы апталарында реттеушілердің акша несие саясатындағы асығыс ставкаларға қарсы ескертулеріне қарамастан, жаһандық акциялар қымбаттап, негізгі мемлекеттік облигациялар бойынша кіріс төмендеді. Өткен жылы акш экономикасының тұрақты болуы пандемия кезіндегі үнемнің есебінен болды. Оның үстіне Американың әлемге инвестиция үшін қауіпсіз аймақ ретінде танымал болуы да жағымды әсер етті. Бірақ, көптеген инвесторлар пандемия дәуіріндегі жинақтардың азайуы және ақш-тың алдағы президенттік сайлауы нарықта дүрбелең тудыруы мүмкін деп қауіптенеді. Оған 2024 жылға арналған болжамға қатысты басқа да көптеген тәуекелдерді қосыңыз. Екі ірі соғыс жаһандануды түбегейлі өзгерткен геосаяси шиеленістің ушығуы және әлемдік тәртіпті күтпеген жолмен түбегейлі өзгертуі мүмкін бірнеше елдегі сайлау. Осыны ескерген сарапшылар алдағы уақытта жоғары пайыздық мөлшерлеме үйреншікті жағдайға айналуы тиіс. Оның төмендеуін күту неғайбыл дейді.